Соңғы уақытта өңірде өрт оқиғалары жиілеп кеткен. Төтенше жағдайлар департаменті тұрғындардың қарапайым қауіпсіздік ережелеріне салғырт қарайтынын айтады. Бүгін өңірлік коммуникациялар орталығында сала мамандары жыл бойы атқарған жұмыстарын қорытындылады. Жансая Әбдікәрімованың бейнематериалында толығырақ. Биыл өңірде 700-ден астам өрт оқиғасы тіркелген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 17%-ға төмен. Қызыл жалынның 400-ге жуығы жеке тұрғын үй секторларында болған, 150-ге жуық автокөлік өртенген. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тілсіз жаудың тұтануының басты себептерін тізіп берді. Өрттердің негізгі себептері ол бізден жылдан жылға қайталанып келе жатыр. Ол отты абайсыз пайдалану және электр жабдықтарын пайдалану кезінде техникалық бұзушылықтар болып отыр. Осы өрттерден 139 миллион теңгеге сауал келтірілді. Өкінішке орай, сонымен қатар жаңа, осы өрттерден 5 адам қаза тауып, 15 адам жарақат алды, түрлі дәрежедегі жарақат алып отыр. Мың мәрте айтылып ескертілсе де, тұрғындар қарапайым өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамайды. Соңы орны толмас өкінішке әкеліп соқтыруда. 2020 жылғы 15 қарашада Храмтау қала ауданы Храмтау қаласындағы тұрғын үйде газ баллонының жарылуы. Бұл салдарынан тұрғын үй толығымен өртенді, бұзылып өртенді және бірқатар адамдар, 4 адам зардап шегіп, оның ішінде 1 адам өкінішке орай ауруханада жатқан жерінен қайтыс болды. Бұл жердегі өрт қауіпсіздігі ережелерін сақталмауы байқалып отыр. Сонымен қатар бұл жаңағы себеп 5 литрлік газ баллонын салқын аяздан жылы үйге кіргізгендіктен болып отыр. Осының әсерінен газ баллон жарылып, ары қарай өртке ұласты. Жаңа жыл от шашусыз өтпейтіні тағы бар. Дегенмен пиротехниканы қолданудың да өз талаптарына назар аударған жөн. Қазіргі төтенше жағдайлар департаментінің мамандары полиция қызметкерлерімен бірлесе профилактикалық шаралар өткізіп жатыр. Осы орайда мамандар тұрғындарға пиротехникалық бұйымдарды арнайы дүкендерден алуға кеңес береді. Ол жаңа жылдық шараларды мерекелеу кезінде пиротехника бұйымдарын пайдалануды сертификатталған магазиндерден, жаңа дүкендерден алуды сұраймыз. Сонымен қатар жаңағыдай барлық сатқан адамнан жаңағыдай техникалық паспортын сондайларды сұрау керек, қажет негізінде. Себебі даладан алынған зат, ол оның температуралық жағдайы сақталмайды. Оны білмейміз қандай жерде қалай сақтағандарын. Сонымен қатар ол жаңағыдай істемей қалуы мүмкін, немесе қолда тұрғанда жарылып зақым келтіруі мүмкін. Статистикаға сүйенсек, жыл сайын жаңа жыл мерекесін тойлау кезінде пиротехникалық бұйымдарды дұрыс қолданбау салдарынан 10-15 адам зардап шегеді екен. Сол себепті мамандар барынша сақ болуға шақырады. Жансая Әбдікәрімова, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.